Ақтаудағы нөмірі 3-ші маршруттың автобустары толықтай жаңартылды. Алды 10, арты 8 жыл болған ескі көліктердің барлығы бұл бағытта қолданыстан шығарылды. Облыс әкімі Серікбай Тұрымов сенбі күні 18 заманауи автобус пен 2 медициналық кешеннің кілтін тапсырған болатын. Қоғамдық көліктер 1-ші шағынаудан мен 33-ші шағынаудан арасында қатынайды. Ал медициналық кешен Түпқараған, Қарағай аудандарына жол тартты. Соңғы 10 жылдықтың ақжолтай жаңалығы туралы толығырақ келесі бейне материалда. Су жаңа автобустар Қостанай қаласында жасалынған. Жалпы сыйымдылығы 70 адамдық. Жолаушылардың қауіпсіздігі үшін бейне бақылау камералары орнатылған. Тіпті жаздың аптап ыстығында да жолаушыларға қолайлы болмақ. Өйткені желдеткіш құралдары бар. Қаламызда қазір 18 жаңа автобус сатып алынып келінді. Бұл автобустың құны 40 миллион 100 теңгені құрайды. Лизинг бағдарламасымен сол Қазақстан Даму банк арқылы алып жатырмыз бұл автобустарды. Енді алғашқы жарнасы 216 миллион мемлекет тарапынан төленді. Қалғанын енді жаңа айтқандай Қазақстан Даму банк төлейді. Алдағы уақытта 18 автобустың барлығына GPS қондырғысы орнатылады. Ал ең басты ерекшелігі мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған сырғымалы баспалдақтың болуы. Автобус қызметкерлері арнайы сатыны түсіріп, кез келген уақытта тұрғындарға көмек көрсетуге міндетті. Бұл тасымалдаушыға қойылатын талаптардың да үлкендігі. Бұл қандай талаптар? Бірінші, бұл мына мәдениет. Екінші, ары қарай да осындай жалпы жақсы адамға қызмет ету үшін өздерін тәрбиелеу. Демек, келетін, мысалға мүгедек болатын болса, пандусын алып кіргізу, ол сол тасымалдаушының қызметкерлерінің еншісінде. Одан кейінгі, автобусын күтіп ұстауы, оның жай-күйі, оның барлығын қадағалау осы тасымалдаушының мойнында. Қоғамдық көліктерде жолақысын кез келген банк картасымен төлеуге де болады. Ал жаңа жылдан бастап электрондық билеттер беріледі. Яғни қолма-қол төлесеңіз 140 теңге. Егер төлемді банк картасымен жасасаңыз 70 теңге. Сондай-ақ жыл сайын қаладағы ескі автобустарды жаңасын алмастыру жоспарланып отыр. Үлкен қуаныш біздің ақтаулықтар үшін. Әсіресе мүгедек жандарға, қарттарымызға, жеткіншек балаларымызға, балалы аналарымызға ыңғайлы, қала қонақтарына, қала тұрғындарына өте ыңғайлы, жақсы жағдай жасалуда жолаушылар тасымалы жөнінде. Бұл Түпқараған, Қарағай аудандық ауруханаларына берілген 2 медициналық көлік. Жылжымалы кешен медициналық көмек көрсетуге арналған құралдармен жабдықталған. Кешен дәрігерлердің жергілікті жерде қабылдау жүргізіп, тұрғындарды барып тексеруіне мүмкіндік береді. Акушер, барлық дәрігерлердің нелері бар. Глазной давление өлшейтін. Жаңа автобустардың жолаушылар тасымалына кіріскеніне 2 күн, ал заманауи стандарттарға сай жабдықталған көлікке мініп, діттеген жеріне жедел жеткен тұрғындар дән риза. Көп мінбеймін, мен шаруаларыммен бірінші микроайонға осы баратын тек. Қуаныштым, иә, қаламыз көркейе берсін. Бұрын кішкентай автобусқа мініп тығылысып отыратын едік, қазір кең жақсы. Астана мен Алматыдағы үлкен автобустар сияқты кең. Халық ең еркін отырып, ең еркін тұрып жүруіне өте ыңғайлы, жақсы. Езгінде керек, біз қуаныштымыз. Автобус өте керемет. Әдемі. Заманауи. Да. Өте қуаныштымыз. Мынандай автобус болғанға. Әші кең. Тағда кеше жарнамадан естігеміз. Кондиционері бар деп ішінде. Жаздың күні өте жақсы болатынына қуаныштымыз біздер. Мөлдір Батырбай, Саламат Қайыпов, жаңалықтар.